Францияның Альпы тауындағы ұшақ апатында опат болғандардың туыстарына 1 миллионнан астам евро өтемақы төленеді. Бұл туралы Люфтганза әуе компаниясының баспасөз хатшысы мәлімдеді. Сол рейспен ұшқандардың отбасыларына орташа есеппен 100 мың доллар алады. Егер апат құрбаны табысы жоғары жанұяның мүшесі болса, онда өтемақы сомасы 1 миллион евродан асуы мүмкін. Джомон Уингс моральды шығынды төлеуге шілденің басында кіріскен болатын. Онда әуе компания әр қаза тапқан неміс азаматы аттығы бар. Жолаушының заңды мұрагеріне 25 мың евродан, бұған қоса Германия аумағында тұратын әрбір жақын туысына 10 мың евродан төлейтінін айтқан еді. Бірақ марқұмдардың жақындары мұндай ұсыныстан бас тартты. Олар әр апат құрбаны үшін 200 мың евро көлемінде құн талап еткен. Бұл ұсыныстағы сома тым мардымсыз. Ол мен клиенттерін тартқан қасіретті өтей алмайды. Олар бір мезетте балаларынан, бауырлары мен ата-аналарынан айырылды. Бұл 200 мың евроның өзі олардың орнын толтыра ала ма? Ол жағын білмеймін. Бірақ бұл компания ұсынған 10 мыңнан анағұрлым жақсы екені анық. Немістің Джомен Уингс Airbus A320 ұшағы Францияның оңтүстік шығысында наурыздың аяғында апатқа ұшырады. Барлық жолаушылар мен экипаж мүшелері 150 адам опат болды. Қараша шектегі жазбалар апатқа екінші ұшқыш Германия азаматының қасақана әрекеті себеп болғанын көрсетті.